Батыс-бақ өкілдері жан жақтан Ресей мен Украина арасындағы жағдай ушығып барады деп жарыса жазуда. Мәселен, Джо Байден одақтастармен видеоконференция кезінде Ресей Украинаға 16 ақпанда шабуыл жасау мүмкін деген мәлімдеме жасады. Мұны политика газеті жариялады. Ал Bloomberg агенттігі болса, шабуыл 15 ақпанда болады деп жазды. Алайда кейін Bloomberg бұл ақпаратты сайттан өшіріп, бұл қате ақпарат деп кешірім сұрады. Ресей мен Украина арасында соғыс бастала ма, әлде бұл батыстықтардың ақпараттық соғысы ма? Бұдан кім ұтады, кім ұтылады? Біздің елдің позициясы қандай болған абзал? Осы және өзге сұрақтарды қонағымызға қоймақпыз. Таныстырып өтейін, саясаттанушы Нұрболат Нұшанбаев. Нұрболат мырза, кеш жарық. Қайырлы кеш. Сонымен бұл шындыққа жанасатын жаңалық па, әлде осы Украинаға шынымен де бұл ақпанда қауіп төніп тұр ма, әлде бұл осы тұрақсыздықты меңзеп тұрған батыстық қаскөйлердің сандырағы ма? Мәселен, Ресей ресми түрде бұл ақпаратты жоққа шығарып отыр, иә? 28 қаңтарда Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров Украинамен соғысты бастамаймыз деп айтқан еді. Өте орынды сауалыңыз. Расында да соңғы 2 ай бойына бүкіл әлем назары осы Украина мен Ресейдің шекарасындағы әскери жаттығуға алып отыр. Мұның бірден бір себебі Ресейдің батыс бөлігіндегі көршісі Украинамен алдындағы үлкен соғыстың болу мүмкіндігі. Көп жағдайда өздеріңіз атап өткенде бүкіл әлемдік бақтың баршамасы тіпті Украина президенті де нақты тіпті даталарын айтып жатыр. Осындай эскалациялық жағдайға дейін келіп жатыр. Оның бірден бір себебі ретінде Украина шекарасына 100 000-нан астам Ресей әскерлерінің шоғырлануы. Бұл осыған дейінгі екі тараптың да дипломатиялық келіссөздерге ашық бармай жанама түрде келіссөздер ғана жүргізуі белгісіздік деңгейін арттырып, бүкіл әлемде осындай бір соғыс мүмкіндігіне алып келді. Яғни жағдай өте күрделі кезеңге дейін алып келіп, бүгін ғана Ресейдің батыс және оңтүстік әскери жаттығулары елге қайта бастады, яғни Мәскеуге қайта бастады. Қалған әскерлер сонда тұр. НАТО-ның жетекшісінің пікірінше жағдай реттеле бастады бүгіннен бастап. Иә, және де Путинмен қателеспесем ашық диалогқа дайынмын деп айтты ғой, иә, бүгін. Иә, яғни әрмен қарай диалог болады. Себебі бұл жобаның, яғни әрмен қарай эскалацияның, соғыстың басталуының Ресей үшін пайдасынан қарағанда зардабы көп болады, яғни. Сондықтан барынша дипломатиялық мәселелер өз мемлекет үшін тиімді болмақ. Ал осы 15 ақпанда Еуроодақтағы Ресейдің тұрақты өкілі Владимир Чижов Украинаға қатысты Ресей ешқандай әрекет жасамайды, алайда арандату болмаса деді. Егер Ресей азаматтарын қай жерде болмасын қасақана өлтіре бастаған жағдайда Украина қарсы шабуылға тап болады деген. Осындай мәлімдеме сырттан келген арандатушыларға жақсы мүмкіндік болмай ма? Негізі байқап сөйлеген дұрыс. Әрине, дұрыс айтасыз. Себебі бұл жағдайда соғыс болған жағдайда ең көп зардап шегетін мемлекет бұл Украина болады. Бұл жағдайда Украинаға шабуыл жасалған күннің өзінде Украинаның батыс және шығыс болып екіге бөлініп, кезінде Германияның екіге бөлінгені жағдай болып, суық соғысқа ұласуы мүмкін және өте ұзақ уақыт болатын конфликтіге. Бұл жағдайда әрине арандатушылардың деңгейі өте жоғары, себебі кейбір тараптар үшін аймақтағы тұрақсыздықтың болуы да тиімділік алып келуі мүмкін. Сол себептен де Украина өзінің суверенділігін сақтап қалу үшін келіссөздерді барынша дипломатиялық әдіс тәсілдермен шешуге жүгінеді деп ойлаймын. Ал осындай мысалы мәлімдемелер 16 ақпанда, 15 ақпанда басталып кетуі мүмкін деген мәлімдемелердің өздері арандату болып саналмай ма? Әрине, қандай да бір жағдайда бұл біріншіден арандату, екіншіден халықты үрейтуін тұру. Өздеріңіз білгенде Киевтен қазір көптеген елшілер өздерінің студенттерін алып кетіп жатыр, дипломаттар өздерінің елшіліктерін басқа алып жатыр. Яғни бұл әлемдік қаржы жүйесіне де, инвесторларға да, екіншіден бұл халықты сондай бір белгісіздікпен үрейлендіруге алып келеді. Осындай ақпаратты жариялап отырғандардың көздегені не? Әрине, бұлар біріншіден көздеген, олар ондай ақпарат жариялағанда қандай да бір ресурстарға сүйеніп айтады. Екіншіден барынша халыққа жариялық жасау және халықтың бойын үрей тудыру. Бұл жолғыда айтарым, әлем азаматтары бұл ақпаратқа сыни көзқараспен қарау керек және тек ресми ақпараттарға сүйену керек. Егер жағдай шынымен де ушығып бара жатса, біздің ел қандай позицияны ұстануы тиіс? ОДКБ-ге де мүшеміз дегендей. Рас айтасыз, Қазақстанның рөлі бұл тұрғыда Украина мен Ресей арасында конфликтіде өте маңызды. Себебі біз 2014 жылы Қырымға байланысты дауда да Қазақстан өзінің
бітімгерлік рөлін атқарып келген. Бұл тұрғыдан алғанда Қазақстан Ресей мен Украина арасында бір нейтралды аймақ болады, яғни екі мемлекеттерге бейтарап, батыстан бөлек, яғни еуразиялық мемлекет ретінде келісім шарт ұсынатын ортақ шешімдерді қалыптастыра алатын. Ал екі мемлекет арасында әскери қақтығыс болған жағдайда бұның Қазақстан үшін де зардабы өте ауыр болмақ. Осындайда біздің ел ресми түрде қандай да бір мәлімдеме жасауы тиіс пе? Мен ойымша мәлімдеме жасауға негіз жоқ. Бұл тұрғыдан бұл мәселенің себебі біздің Ресейдің ресми билігінде біліп отырмыз. Ол жақ тек қана әскери жаттығуларымен шектеліп отыр. Және батыстық медиадан да көріп жатырмыз. Басты ескеретін тұс, бұл тұрғыда Украинадағы мәселе бұл тек Украина мен Ресей арасындағы емес. Бұл Ресей мен батыс мемлекеттерінің арасындағы бір сондай бір мүдделер қақтығыс деп түсінуіміз керек. Сондықтан ресми Қазақстан тарапынан әрі ресми мәлімдеме жасауға ерте. Жарайт, пікіріңізге рахмет. Бейбітшілік болсын деп тілейік. Сау болыңыз. Еске салайын, бізбен тікелей байланыста болған саясаттанушы Нұрболат Нышанбаев. Біз жалғастырайық.